исламдық микроғаржыландыру жүйесіне салынатын қосымша құн салығын алып тастаған бүгін алматыда өткен халықаралық семинар барысында исламдық қаржыларды дамыту қауымдастығы төралқасының төрағасы қаза Нұрпейсіф осындай ұсыныс жасады оның айтуынша салықтың бұл түрі аталған институттың ел аумағында дамуын тежеп келеді себебі өзге микроқаржыландыру ұйымдары бұл салықтан мүлде босатылған дейді сарапшы Жыңға қатысушылар исламда қаржыландыру жүйесін қоғамға жеткізу түсіндіру жұмыстарда әлі әлі деген пікірде Біз өзіміздің бай тәжірибемізді ислам даму банкіне мүше елдермен бөлісуді көздеп отырмыз бүгінгі талқыланған мәселелердің исламдық қаржыландыру жүріп жатқан елдер үшін маңызы зор